әлемдегі ең көп мұнай қоры бар топ 10 мемлекет. Видеоны сонына дейін көріңіз. Қазақстанның нешінші орында екенін айтатын боламын. Сонымен 10-шы орында Америка Құрама Штаттары. Көрсеткіші 38 миллиард баррель. Дүниенің ең күшті экономикасы мұнайды өндіру бойынша әлемде бірінші орында. Бірақ дәлелденген қор жөнінен ондықтың соңында. 9-шы орында Ливия. Көрсеткіші 48 миллиард баррель. Африкадағы ең үлкен мұнай қоры осы елде. Бірақ саяси тұрақсыздық пен азаматтық соғыс бұл байлықты толықтай пайдалануға мүмкіндік бермей отыр. 8-ші орын Ресей. Көрсеткіші 80 миллиард баррель. Ең ірі территориясы бар елдің жер асты байлығы да орасан зор. Мұнай экспорты бүгінге дейін оның экономикасының негізгі тірегі болып келеді. 7-ші орын Біріккен Араб Әмірлігі. Көрсеткіші 98 миллиард баррель. Дубай мен Абу-Дабидің аспанға ұмтылған мұнаралары дәл осы мұнай байлығының үстінде тұрғызылған. Бірақ Біріккен Араб Әмірлігі мұнайға тәуелділіктен арылуды қазір белсенді жоспарлап жатыр. Aviasales KZ қосымшасында ыстық билеттер бөлімі бар. Сол жерден арзан ұшақ билеттерін таба аласыз. 6-шы орында Кувейт. Көрсеткіші 101 миллиард баррель. Халқы небәрі 4 миллион адам. Бірақ мұнай қоры жөнінен алып елдерден кем түспейді. Осының арқасында Кувейт адам басына шаққанда ең бай елдердің бірі. 5-ші орында Ирак. Көрсеткіші 145 миллиард баррель. Ежелгі Месопотамия жерінде орасан зор мұнай байлығы жатыр. Соғыстар мен дағдарыстарға қарамастан, Иран ОПЕК-тегі ең ірі өндірушілердің бірі болып қала береді. 4-ші орында Канада. Көрсеткіші 163 миллиард баррель. Тайгамен жабылған осы солтүстік елінің негізгі сыры мұнай құмдарында. Альберта провинциясының астында жатқан мұнай Канаданы топ 4-ке шығарып отыр. Ал енді үздік 3-тікке көшейік. 3-ші орын Иран. Көрсеткіші 209 миллиард баррель. Таяу шығыстың ежелгі державасы мұнай қоры жөнінен де алдыңғы қатарда. Бірақ халықаралық санкциялар бұл байлықты толық игеруге кедергі болып келеді. 2-ші орында Сауд Арабиясы. Көрсеткіші 267 миллиард баррель. Ондаған жылдар бойы бірінші орында болды. Бүгінде ОПЕК-тің жүрегі саналады. Ал қара алтын оның шөлді жерін дүниедегі ең бай мемлекетке айналдырды. Айтпақшы, мен есімім Нұрмұхан. Әлемнің қызықты деректерін білу үшін маған жазылуды ұмытпаңыз. Ал бірінші орында Венесуэла. Көрсеткіші 303 миллиард баррель. Бұл жер шарындағы ең үлкен дәлелденген мұнай қоры. Бірақ таң қаларлығы, бұл орасан зор байлыққа ие ел бүгінде ауыр экономикалық дағдарысты бастан кешіп жатыр. Ал біздің елше 30 миллиард баррель қорымен Қазақстан Нигериядан кейін 12-ші орында тұр.